Жобаның құны 395 миллион да 500 мың теңге ақша. Енді аз қаржы емес. Көптен халықтың күткен сұранысы бойынша осы ФОКтың салынуы біз үшін үлкен жаңалық болып жатыр. Ауыл адамдары, әсіресе жастар жағы қуанып, нысанның тезірек аяқталып берілуін асығып күтуде. Ауылдың салауатты өмір салтын ұстануына толық негіз болғалы отыр. Енді жалпы құрылыстың жүру барысына айтатын болсақ, аздаған кешігулік бар. Енді оны бір жағынан біз түсінеміз. Өйткені биылғы жылы көктем айында, өздеріңіз білесіздер, су тасқынына қарсы үлкен төтенше жағдай жарияланып, жұмыстың кешеуілдеуіне әкеліп соқтырып отыр. Дегенмен қазіргі таңда құрылыс жұмысы үлкен қарқын алып жатыр.